Бүгінде оңтүстік Кореяда коронавирус қарқыны бәсеңдей бастаған, бірақ соған қарамастан ел билігі тұрғындардың сыртқа шықпауын сұрайды. Себебі Корея індеттің таралуын түпкілікті тежеттеп айтуға әлі ерте. Соңғы ақпарат бойынша бұл елде бір тәулікте тағы 27 адамнан коронавирус анықталған. Осылайша науқастардың жалпы саны 10,5 мыңға таяған. Елдегі ахуал жайлы Сеулдегі меншікті тілшіміз Владислав Цой қазір рет-ретімен баяндап беруге әзір. Владислав, армысыз, оңтүстік Кореядағы науқастар саны азайып жатса, билік қазір неден қауіптеніп отыр? Армысыз, Динара, бүгін оңтүстік Кореяда мерзімден бұрын парламенттік сайлау өтеді. Ол екі күнге созылады, және оған 15 сәуірде қандай да бір себеппен сайлау учаскелеріне бара алмайтын дауыс электорат шақырту алады. Осыған байланысты ел билігі қазір қатты алаңдаулы, себебі азаматтар өз таңдауын жасау үшін сайлау учаскелеріне қоғамдық көлікпен баруы керек. Сондықтан жергілікті билік өкілдері тұрғындарды сақтық шараларын мейлінше сақтауға кеңес беруде. Бұған қоса қауіпсіздікті ойлаған орталық сайлау комиссиясы дауыс беруге келетіндердің бәрінің дене қызуын тексеретінін айтып отыр. Азаматтардың арақашықтығы 1 метрден кем болмауы да қадағаланады екен. Ал коронавирус жұқтырғаны расталған азаматтар тек арнайы орындарда ғана дауыс бере алады. Жалпы ел билігін алаңдатып отырған тағы бір мәселе алдағы жексенбіге түскен католиктердің Пасха мерекесі болып отыр. Өйткені бүгінде республика бойынша өзін католик санайтын 6 миллиондай адам тұрады. Пандемия уақытында шіркеулердің басым бөлігі жабылып, діни рәсімдерді онлайн режимге өткізуге көшкенімен көптеген азамат аталған құлшылық орындарына автокөлікпен келуде тоқтатпаған. Осылайша тұрғындар бастарын қауіп қатерге тігіп отыр. Бұдан бөлек ойын сауық мекемелеріне келушілерде індеттің ілмегіне ілену қаупінде тұр. Сол себепті билік өкілдері өңірдегі 2000-нан асам бар мен клубқа тұрғындарға қызмет көрсетуді уақытша тоқтатуға шақырған. Сөйтіп басым бөлігі биліктің берген кеңесіне құлақ асса, 400-ден астам мекеме қызметін жалғастыра берген. 현재 영업 중인 қала бойынша 422 түнгі клуб пен сұлулық салонын 19 сәуірге дейін мәжбүрлі түрде жабу пәрмені берілді. Өйткені мұндай мекемелерде өзгелермен байланыста болмау және сақтық шараларын сақтау мүмкін емес. Естеріңізге сала кетейік, оңтүстік Корея үкіметінің шешімімен 1 сәуірден бастап ел аумағына келетін азаматтардың 2 апталық карантинге жатуды міндеттелген еді. Сол уақыттан бері 16 шетел азаматынан коронавирус анықталған. Екеуі дерттен құлантаза айығыпты. Осы ахуалды ескерген билік кей елдермен визасыз режимді тоқтатуды ұйғарды. Бұл тізімге Қазақстан да кірді. Осыған байланысты Қазақстанның оңтүстік Кореядағы елшілігі мәлімдеме жасады. Ол мынадай: Корея Республикасының үкіметі 88 мемлекетпен визасыз режимді уақытша тоқтату туралы шешім қабылдады. Оның ішінде Қазақстанның елі де бар. Бұл қаулы 2020 жылдың 13 сәуірінен бастап өз күшіне енеді. Қазірге оның қанша уақытқа созылатының белгісіз. Бұл шектеу дипломатиялық және қызметтік паспорт иелері мен әуе кемелерінің экипаж мүшелеріне қатысты емес. Қазірге менде бар ақпарат осы. Динара. Ақпаратыңызға рахмет. Тікелей эфирге оңтүстік Кореядан шыққан меншікті тілшіміз Владислав Цой.